Облыста өткен тәулікте коронавирус инфекциясын жұқтырған 2 адам тіркелді. Жалпы ай басталғалы 7 адам індет құрығына іліккен. 38 адамнан коронавирустық пневмония анықталған. Өкінішке орай өткен аптада вирустан 2 адам көз жұмды. Қазіргі уақытта облыстағы инфекциялық стационарларда 65 адам ем қабылдап жатыр. Олардың 54-нің жағдайы орташа, ал 11-і ауыр халде. Аймақтың оқшаулау орындарындағы төсек орын жүктемесі 19% болып отыр. Күнделікті орта есеппен 5-10 көрсеткіштер аралығында науқастардың бізге осы ауруға деген көрсеткіштермен, осы ауруға деген симптоматикамен қаралуы, бізге қаралуға келуі, оның ішінде жедел жәрдем көмегі арқылы және өзігінен келуі, яғни самообращение дейміз, өзігінен келуі байқалып отыр. Оның ішінде енді орта есеппен алғанда әрине 3-4 науқастардың деңгейінде жатқызылу көрсеткіштері бар. Дегенмен облыстағы эпидахуал тұрақты, репродуктивті көрсеткіш бойынша жасыл аймақтамыз. Елдегі көрсеткіші ең тұрақты аймақтар қатарына еніп тұр. Бірақ бұл босаңсуға болады деуге келмейді. Ал 2-90-ның басталуына санаулы күн қалды. Бірақ әлі де мектептерге қатысты нақты шешім шықпады. Ол Маңғыстау облысының эпидемиологиялық жағдайы тұрақты деңгейде деп халық арасында түсініспеушілік қалыптаспау керек. Себебі одан бөлек те пневмониямен ауырған науқастардың саны көптеп тіркеліп отыр. Бұның барлығы осы облысымыздың тұрғындарын бұл індетке қарсы бейжай қарамауына нақты бір себеп болып келеді. Себебі қазіргі таңда республикамыздың Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан өңірлерінде эпидемиология жағдайдың өте нашар деңгейде екенін көруге болады статистикалық данныйлар бойынша. Вирустан сақтанудың бірден бір жолы адам көп шоғырланатын аймақтарға баруды шектеп, жеке бас гигиенасын сақтау. Инфекция өкпе тыныс жолдары арқылы жұғатындықтан тыныс жолдар гимнастикасын жасауда аса маңызды дейді мамандар. Ақсындар Табылды, Ерлан Амантай, жаңалықтар.